Оңтүстіктегі мақташы дихандардан маза кетті. Күннің райы жерінген шаруалар үшін қолайсыз болып тұр. Оған қоса бұл ағалтының бағасы да өткен жылдарға қарағанда едәуір төмен. Шаруа бастағайын тек жұмсаған шығынымызды ғана жаба аламыз дейді. Кейбірінің тіпті жыл бойғы еңбегі ақталмай қарызға бататында түрі бар. Өткен апта оңтүстік қазақстан облысында ауа райы жаңбырлы болды. Онда кезде ылғалды бойына тартып алатын мақтаны теру бірер күнге тоқтайды. Кепкенін күту керек. Облыстағы 128 мыңдай гектар алқапқа егілген мақтаны бүгінгі күнге дейін 85% ғана теріліп алынды. Жиын терін кезіндегі жиі жауған жаңбырдан ағалтының бағасы да сапасы да төмендеп кетті. Ал синоптиктер болса, жауынның әлі 2-3 күн жауып тұратынын айтады. Өсіп тұрған мақтаға жаңбыр тисе сарғайып кетеді, оның сұрпы төмендейді. Сосын оны арзан бағаға қабылдайды. Биыл сапалы мақтаның да бағасы арзан болып тұр. Келісі 75 пен 80 теңгенің арасында. Қазіргі мақтаның құны 1 литр жанар жағармайға тең келмейді. Ол деген сөз шаруалар алған қарызын қайтара алмайды. Үкіметтен алған қарыздарын жеңілдік пайызбен алып отырмыз, бірақ соның өзін қайтара алмаймыз. Өйткені мақтаның бағасы өте төмен. Жеңіс ауыл округінде әлі мақтасы терілмеген 100 гектардай алқап бар. Комбайнды күтіп жүргенде жаңбыр жауып кетті. Дихандар мақтаны қолмен теру тиімсіз дейді. Мақтаңызды тересіз дағын, сол терімшіге бересіз де қарап отырасыз. Сонымен ақтамайды ол. Оның үстіне ол тағы да уақытыңыз созылып, бұдан да кешігіп кетесіз. Өңірде 410 мақта теретін комбайн бар. Ауыл шаруашылығы саласын әртараптандыру мақсатында биыл облыста 13 мың гектарға мақта алқабы азайтылды. Сонда да техника жетпей жатыр. Біздер үшін 100 мың гектарға мақтаның егістігін жеткізу күтілікті, ол біздің облысқа жеткілікті. Ал босаған жерлерге тиімділігі жоғары көкөніс, бақша, интенсивті бауларды отырғызу жоспарланып отыр. Облыста жиналған 265 мың тоннадай мақтаның 80%-ға жуығы комбайнмен терілді. Өнімділігі гектарына 22 центнерден сәл асады. Былтыр дихандар орташа әр гектардан 30 центнерден ағалтын алған болатын. Әбдез Рахманұлы, Ерболат Әбішев, оңтүстік Қазақстан облысы.